Жылқы әдемі әрі күшті жануар, ол өте тез жүгіреді. Жылқы адамға ертеден дос, қазақ халқы жылқыны ерекше құрметтейді. Сиыр үй жануары, ол бізге дәмді сүт береді. Сиыр жайлауда жайылып жүреді, ол момын әрі пайдалы жануар. Бұл қой, қойдың жүні жұмсақ әрі жылы, одан киім мен көрпе жасайды. Қой өте тыныш жануар. Ешкі ширақ жануар, ол тауға да, қырға да оңай шығады. Ешкінің сүті пайдалы, балалар ешкіні жақсы көреді. Бұл ит, ит үйді қорғайды. Ол адал әрі ақылды жануар, ит адамның ең жақын досы. Қаз үй құсы, оның мойны ұзын, жүні ақ, қаз суда да, құрлықта да жүре алады. Қаз дауыстап қаң-қаң дейді. Күркетауық ірі құс, ол үй ауласында жүреді, дауысы қатты шығады, өте қызық жануар. Тауық үй құсы, ол бізге жұмыртқа береді. Тауық қорада жүреді, таңертең ерте оянады.